Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Біз сіздермен бүгін Қазақстан тарихы пәнінің 20-шы ғасырдың екінші жартысындағы Қазақстандағы кеңестік реформалардың қайшылықтары мен салдары тақырыбының екіншісін өтеміз. Бұл тақырыпта қарастыратын сұрақтарымыз Қазақстанның КСРО өнеркәсібінің дамуына қосқан үлесі, экологиялық дағдарыс, мәдениет және ғылым, Мұхтар Шаханов, Әбіш Кекілбаев, Мұхтар Мағауин, Олжас Сүлейменов, Ілияс Есенберлин және тағы басқа жазушылар мен ақындар шығармашылығының рухани дамудағы маңызы. 1965-85 жылдардағы Қазақстан. Никита Сергеевич Хрущев 1953-64 жылдар аралығында Ресейді басқарғаннан кейін 64 жылы оны билік басынан алып тастады. Оның орнына Леонид Брежнев келді. 1964 жылдан бастап 1982 жылға дейін билік Леонид Брежневтің қолында болды. Никита Сергеевич Хрущевтің на пленумда партия басшылығына қатысты ауысуына байланысты басқа басшылар сияқты қайтыс болғаннан кейін ғана емес, ол өзінің саясатының жүзеге аспағандығынан ауыстырылуына мәжбүр болды. Оның орнына Брежнев тағайындалды. 60-шы жылдардың ортасында шаруашылық реформалары жүргізілді. 1965 жылы қыркүйек айында партияның орталық комитетінің бірінші пленумы өткізіліп, онда экономиканы басқарудың әкімшілік әдісі сыналып, кәсіпорындардың өз еркімен дамуына, шаруашылық есепті дамытуға, экономиканы дамыту үшін материалдық жағынан ынталандыруға көңіл бөлінді. Бұл Брежневтің 1965-1970 жылдар аралығында жүргізген саясатының нәтижесінде на 8-ші 5 жылдық кезінде орталық атқару комитетінің пленумда экономиканы басқарудың әкімшілік әдісі сыналып, кәсіпорындардың өз еркімен дамуына мүмкіндік беруі айтылды. Бұл жылдар Леонид Брежневтің басқарған жылдары Қазақстан КСРО-ның өнеркәсібіне дамуына қосқан үлесі бойынша бұл 5 жылдық, алтын 5 жылдық деп аталды, алтын ғасыр деп аталды. 1964 жылы КОКП-ның орталық комитетінің Қазан пленумында партиялы басшылығына Брежнев, үкімет басына Косыгин тағайындалды. 1965-66 жылдары жүргізген реформаларының іске асуына қарамастан, Леонид Брежневтің бастаған бұл саясаты 70-ші жылдарға дейін алтын 5 жылдық деп аталды. 8-ші 5 жылдық. Алайда бұл Леонид Брежневтің жүргізген саясаты КСРО-ны дамуына және де КСРО-ны сақтап қалуына, КСРО-ны тоқыраудан шығаруына бағытталған реформалардың ешқайсысы өз нәтижесін бере қойған жоқ. Бұл жылдары Қазақстанда экологиялық дағдарыс деген ұғым алғаш рет 20-шы ғасырдың 70-ші жылдарында сол уақытта өндірістік күштердің өсуі мен қоршаған ортаны қорғаудың арасында қарама-қайшылықтардың шиеленісуінен бастан өткеріп жатқан дамыған капиталистік елдерде қолданыла бастады. 1949 жылы 29 тамызда Семейде полигон бірінші рет ядролық заряд сынақтарын өткізді. 1964 жылға дейін олар атмосферада сынақтан өткізілген еді. Жалпы 113 жарылыстар болды. 1964 жылдан бастап олар жер астында да жүргізілді. 40-50 жылдар басында космополит айыбы тағылған бір қатар ғалымдар тобы, қоғамтанушылар, биологтар, медиктер және геологтар мемлекеттік жоғары оқу орындары мен ғылыми мекемелерден қолды. Өйткені мына Семей полигоны Қазақстанға көп деген зардап алып келгені белгілі. Мәдени рухани өмірдегі қайшылықтардың тереңдей түсуі әкімшілік әміршілдік биліктің күшеюінің салдары. Брежнев басқарған кездері соғыс жылдарынан кейін республикада жоғары және арнай оқу орнының жүйесі құрыла бастады. 1934 жылы Қазақ мемлекеттік университеті құрылды Киров атындағы. 1950 жылдары 13 институт, 60-70 жылдары 27 жоғары және 100-ден аса орта арнайы мектептер ашылды. Білім беру жүйесінің идеологиялық болғандығына қарамастан, кейінгі кезге дейін жоғары оқу орындарында
түсуге дайындық сапасы өте жоғары болды. 1946 жылы соғыстан кейін ірі оқиғалардың бірі Қазақстандағы ғылым академиясының құрылуы болды. Оның бірінші президенті етіп Қаныш Имантаевич Сатпаев сайланды. Қазақ әдебиетіндегі ірі құбылысқа Мұхтар Әуезовтің роман эпопеясы, пьесалар, әңгімелері жатады. Соғыстан кейінгі кезеңде көркем әдебиет бірнеше дәуірдегі жазушылардың шығармашылығымен толықты. Олар Олжас Сүлейменов, Есенберлин, Кекілбаев, Мұхтар Шаханов, Бөкеев және басқалардың кітаптары жетістікке жетті. Композиторлық мектептер Мұхан Төлебаев, Ғазиза Жұбановаға дейін кез келген театрының сахна сәнін келтіретін опералық әншілер, Серкебаевтың, Әлбек Дінишевқа дейін қазақстандық жас суретшілердің ашықтығы және қазақ философтарының ізденістері. Атақты тарихшы Әлкей Марғұланның этнологиялық концепциялары, Алматы архитектуралық ансамблі, Мұқағали Мақатаевтың лирикасы және Асқар Сүлейменовтің эстетикасы арқылы қазақ мәдениетін бүкіл елге тануға мүмкіндік туды. Ілияс Есенберлиннің біз айта кететін мәселе ол тарихи романдарымен ерекшеленеді. Оның нағыз жазушылық орын белгілеген шығармалары ол Қаһар, Алмас қылыш, Жанталас атты тарихи романдары. Тарихи романдар деп өткен тарихтың маңызды оқиғаларын қайта жаңғыртып, оларды көркем түрде баяндайтын романдарды айтады. Жазушылар тарихи романда тарихты жаңғыртумен шектеліп қана қоймай, адамгершілік, психологиялық, мәдени нәрселерді бір тұтас көтеруге көңіл бөледі. Бұл Ілияс Есенберлиннің мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атануға түпкі болды. Ол қазақ әдебиетінің тарихында бүгінге дейін ең көп роман, 17 роман жазған жазушы. Ілияс Есенберлиннің қаламынан туған шығармалар ол Айқас, Ғашықтар, Қатерлі өткел, Алтын құс, Маңғыстау майданы, Алтын аттар оянады сынды еңбектерімен танылды. Соны серпін әкелген оқырман сүйіспеншілігіне бөленген туындылар деп қазіргі таңда біз сіздермен білеміз. Олжас Сүлейменовтың шығармаларына келетін болсақ, бұл Олжас Сүлейменовтың алдымен орыс тілді қазақ ақыны ретінде танылды. Тіл танушы, саясаткер және де экологиялық дағдарыстың бір мәселесі болған ядролық Семей ядролық полигонын жабуға үлкен үлес қосқан және де Невада Семей қозғалысының басшыларының бірі. Ғылыми зерттеулері 1975 жылы жарық көрген Азия кітабы түрік және славян халықтарының ежелгі жазба ескерткіштеріне арналған. 1001 сөз жазу мен таңбаның тарихы 1998 жылы жарық көрген жазу тілі кітабы тарихқа дейінгі мәдениетке көз қарас. Мұнда автор шығандай шырхап сонау майя тілі мен қытай тілі арасындағы байланысты зерттейді. Тарихқа дейінгі түркілер кітабында славян және түркі тілдерінің атап айтқанда көне қазақ және көне орыс тілдерінің ежелгі өзара байланыстары туралы айтылады. Біз сіздермен мына лекцияда Брежневтің билікке келген кезеңін және де экологиялық дағдарыстар және мәдениетке тоқталдық. Назарларыңызға рахмет. Келесі лекцияда жүздескенше.